Омжан мырза, студиямызга кош келдиңиз. Мына энди мына Анарбек әріптесім айтып кеткендей, мына бүгінгі тақырыбымыз рухани жаңғыру бағдарламасы болмақ. Енді бұл жалпы бағдарламаның сіз үшін маңыздылығы қандай? Алдымен осыған тоқтала кетсек. Бұл өте кешенді, мазмұнды бағдарлама. Бұл бағдарламаның басты мақсаты ол жаңа дәуірдегі қазақстандықтарға жаңа қасиеттерге икемдену, соларды қазақстандықтарға жаңа сапалы қасиеттерді қалыптастыру. Сананың ашықтығы, эволюциялық даму, бәсекеге қабілеттілік тағы да сол сияқты. Сондықтан мемлекет басшылығының бұл бағдарламаға деген ерекше назары, бұл бағдарлама 1-2 жылда ғана тоқтай қойған бағдарлама емес, бұл ұзақ мерзімді бағдарлама екенін нақты көрсетіп отыр. Сондықтан біздің алдағы жалпы қоғамымыздың алдымызда мемлекет басшылығы қойып отырған мақсат ол осыны тиімді іске асырып, алдағы осы сананың жалпы жаңғыртуын қамтамасыз ету қоғамдағы. Иә, осы рухани жаңғыру бағдарламасының ішінде өзінің арнайы жобалары бар. Туған жер бар, өлкетану бар. Яғни меценаттар өздерінің шыққан ауылдарын көркейту, дамыту бойынша осы жөнінде тоқтала кетсеңіз, қандай жұмыстар атқарылып жатыр жалпы бұл жобалар бойынша? Жалпы туған жер бағдарламасы бұл осы рухани жаңғыру бағдарламасының аясындағы туған жер арнайы жобасы ерекше деп айтуға болады. Үлкен мазмұнды сапалы шаралар іске асырылуда бүгіннің өзінде. Жалпы осы 2,5 жылдың ішінде біз саралап қарағанда 2,5 жылдың ішінде 2000-ға жуық жаңа нысандар салынды. Осы біздің меценаттар ол білім беру саласында, денсаулық сақтау, мәдениет, спорт тағы да сол сияқты. Бұдан бөлек 1,5-ға жуық объект нысан қайта өңдеуден жаңартылып пайдалануға берілді. Жалпы біздің меценаттар осы туған жер арнайы жобасының аясында 240 миллиардта теңге жұмсап, осының барлығын жаңа объектілерді халықтың пайдалануына, халықтың игілігіне беру жатыр. Бұл осы арнайы жобаның тиімділігінің нақты көрсеткіші деп айтуға болады. Өлкетану бойынша? Өлкетану бойынша жұмыстар өте қызықты жүргізіліп жатыр. Қазірдің өзінде осы өлкетану бағдарламасы, мысалы, 5-ші, 6-шы, 7-ші сыныптарда оқитын оқушыларға арнайы өлкетану пәні енгізілді. Бұдан бөлек осы пән енгізіліп қана қоймай, оның оқулығы мен хрестоматиясы дайындалып, барлық өңірдегі оқушылар осы кітаптармен қамтамасыз етілді. Сондай-ақ осы мектептерде оқушыларға арнайы өлкетану үйірмелері жұмыс істейді. Олардың ұзын саны 2000-нан астам, және оларға 46 мыңға жуық бала тартылып жатыр. Осының барлығы жас жеткіншектердің өз өлкесіне, туған жеріне жастайынан сүйініспеншілігін қалыптастыруға үлкен зор көмегін тигізіп отыр. Осы мына бағдарлама аясында тағы бір керемет бастама Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы бастамасы қолға алынды. Осы үшін айтыла кетсеңіз, көрермендерге түсіндіріп, нақты қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Қазіргі уақытта осы Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы арнайы жобасы аясында 100-ден тарта арнайы киелі жерлерінің нысандары белгіленіп, бұдан бөлек аймақтардың киелі жерлерінің картасы қалыптастырып, бұлардың жалпы саны 700-ге жуық. Сол объектілерінің барлық нысандарының инфрақұрылымдық жағдайы жақсартылды. Бұларға QR-кодтар енгізіліп, сондай-ақ осы әрине бұл жұмыс тек қана егер жаңағы нысандарды біз тек қана жаңашылдандыру мақсаты тұрған жоқ. Бұл осы киелі жерлерге адамдардың, халықтың баруы ең басты мақсат. Осы әлеуметтік зерттеулердің нәтижелері көрсетіп отырғандай, бағдарлама жарияланғаннан бері әрбір үшінші қазақстандық сол өңірлердегі киелі жерлерді сол жерлерге барып, сонымен танысуға мүдделілік, қызығушылық танытып отыр. Соның арқасында осы 2,5 жылдың ішінде 30 мыңнан астам сонда экскурсиялар мен экспедициялар киелі жерлерге ұйымдастырылды. Бұл да осы арнайы жобаның
сәтті іске асып жатқанын көрсеткіш болып отыр. Мына рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мына әлем әдебиеттері қазақ тіліне аударылып жатыр. Біздің де кітаптар шет елдерде сол елдің тіліне аударылып таратылады. Осы жерден тоқтала кетсеңіз. Бұл 100 жаңа оқулық бағдар арнайы жобасы аясында қазіргі уақытта 50-ге тарта, 50-ге жуық кітап аударылды. Бұл жұмыс әлі жалғасын табады. Ұлттық аударма бюросы іске асып жатқан жоба. Бұның басты мақсаты біздің студент жастарды кәсіби әлем мойындаған оқулықтармен таныстыру. Қазіргі таңда білім және ғылым министрлігінің беріп жатқан ақпаратына сәйкес біздің жоғарғы оқу орындары 100% осы оқулықтармен қамтамасыз етілді. Сондықтан қазіргі біздің оқу орындарында оқып жатқан жастар, олар тікелей әлемдегі ең әйгілі, ең беделді ғалымдардың оқулықтарымен білім алып жатыр. Бұл осы қазақ балаларының білімге құштарлығын күшейтуге өз септігін тигізеді деген сенім мол. Мына тағы бір бағдарлама 100 жаңа есім. Мына екі кезең өтті, қателеспесем. Енді биыл да жалғасын таба ма жалпы бұл бағдарлама? Иә, бұл да жоба өзінің жемісін көрсетіп жатыр. Екі, өзіңіз айтып өткендей, жаңа екі сәтті кезең өтті. Биыл да үшінші кезеңін ұйымдастыру көзделіп жатыр. Бұл жобаның басты мақсаты бір салада жетістіктерге жеткен жастарды солардың тарихын, солардың сәтті кейстерін жастарға, оқушыларға таныстыру. Мысалға, бүгіннің өзінде, қазірдің өзінде, қателеспесем, бүгін ертең Жамбыл облысында мүгедек балаларды, 300-ге жуық мүгедек балаларды тартып, солардың арасында лагерь ұйымдастырылып жатыр. Сол лагерге осы 100 жаңа есімге кірген жастар өздерінің сәтті жобаларымен таныстыру үшін келіп жатыр. Бұл осы балаларға өзіне деген сенімділігін күшейтеді. Ғалымжан мырза, мына рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша көп әңгіме құруға болады. Мына өкінішке қарай тікелей эфирдің уақытымыз шектеулі. Мына сізге арнайы келіп бізге сұхбат берген үшін алғыс айтамыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы рухани жаңғыру орталығының басшысы Ғалымжан Құсманғали. Аман саулықта жүздескенше.